Сегодня у нас авто тариф от Мегиазерма, студия Дамин Султанеси Такаева Чалышам Харлахшава. Ахмеджитте Никарагуа Джумхуриетынан Эльчиханеса Чылды Бұл Русия Элі Қырымда Четел Девлетінан Илк Ресми Векілі Гадар. Никарагуа Реберлігі Патентынан Копиялары Берулювіне Бағышланған Тантаналы Мирасим Ярмадамызнан Пайтақтында Кечті. Бұл ақта бізімлі қамыз. Аняневи триколор байрағы тантаналы муид ве эндіден екі жүмхуретіні Қырым ве Никарагуаны бірлештірген эсас весіқа. Океанның обыр тарафында ерлешкен үкумет ярымадада четел әлчіхнесіні ача. Патентнің копиялары берлювіне бағышланған тантаналы мерасым Ахмеджитте кечірілді. Қырым елбашшысы Сергей Аксенов оң мемлекетнің елчісіне бойле қарар үшін тешіккүрлер білдірді. Ве ярымада үшін бұл тимсаль ташыған тедбірлерден бірыдыр деп қайдетті. Могу сказать, что мы настроены на конструктивное сотрудничество. У нас очень много проектов, связанных в первую очередь с образовательными программами, с реализацией. Очень много иностранных студентов, и в первую очередь с Республики Никарагуа, обучается в Республике Крым, в Российской Федерации. Мы готовы здесь совместно предложить ряд образовательных программ. Есть вопросы, связанные с обменом торговыми миссиями. Непосредственно мы готовы тоже предложить ряд форматов, в том числе и бизнес-миссий. Думаю, что таких элементов сотрудничества станет гораздо больше, когда консульство на территории Республики Крым заработает в полном объеме. Никарагуа Джумхуриеті тап 2014 селесі ярымбаданы Русияның қысмы оларақ таныды. Бүгін есе чешіт саларда сық бақ тұтмаған етлене. Правительство Никарагуа стремится добиться прогрессирующих успехов на пути к сотрудничеству, учитывая потребности народа. Добиться этого общего блага на всех началах, которые соответствуют внутренней политике, идеям гуманизма. Никарагуа елчісі айтқанына көре жүмхуриет елерде Русияның епісі регионларынен ішбірлік тұтмаға азыр. Қырым жүмхуриетінде Никарагуа жүмхуриетінің шерефлі елчісі Олег Белавенцев қайдеткені кебі, екі жүмхуриет бір-бірден ұзақ ерлеше. Ама бұл мақсулдар ішке кедер етмес. Это большой существенный шаг в укреплении вообще позиций российского Крыма. И я уверен, что у нас есть будущее. Бұл Қырым Русиянен бірлешкен соң четел үкіметінің ілк елчіханесідір. Ленуза Пурсейтова, Севиля Меметова, Дмитрий Низовой, Милет үшін. Февзи Якубов дүнияға келгенінің 83 еллығы обелі әлім, істедатлы оджа ве Қырым мүйдеслік педагогика университетіні яратқаны ве оның бірінші ректоры олған шахыстар. Қырым татарлар ой тарихи ватанына авдет олынув девары тамам бұл инсанның адынен бағлы. Мевзуның девамы бізімлі қамызда. Оның фікірлері ве әрекетлері әр вақыт университет ве туған Қырымның инкишаф етірілуіне доғыртылайды. Джумхуриетінің шерефлі гражданы оның инкишафына қоақан есесі пек бұйықтыр. Бүгін Февзи Якубов 83 яшыны толдырар еді. Огромной души, доброй души. Очень много в жизни ему пришлось перетерпеть, пережить. Но он не сломался под ударами судьбы. Он стал еще сильнее. И это, безусловно, для нас наверное, самый высокий пример для подражания. Университет яратуы артындан чапқалаған, оның темеліні қойған инсан 23 ел девамында бұл Куфьортның ректоры олды. Февзи Якубовның итебары университеттен тыш теппек бұйу кеді. 2018 сенесінің көз бақтында Девлет Шурасы онға Қырым Джумхуриетінің шерефлі гражданыны унванына берді. Бұл Джумхуриетінің Девлет мүкефатларындан ен юксегідір. Февзи Якубов әр тарафлама иджади шахыс еді. Тарихны ве әдебиятыны теренден өгренген инсан Сантыра Чойыны пек севе ве яхшы ойнайды. Начинали говорить какой-то об одной теме, а потом могли заговариваться часами. Мы с ним сидели 2-3 часа, 4 часа и говорили на все темы, и не только на той теме, над которой мы работали в данный момент. Белги алуыны ич тоқтамаған тетхиқатчы ве илми мектепнің тешкелетчісі. Ойс тәлебелерінің қатарысында Февзи Якубов ен әвелі әмірәметлі ве икметлі остас оларақ қалды. Это великий человек, не побоюсь этого слова. Создатель данного университета, благодаря которому у многих людей появилась возможность получить высшее образование. Өсіреберлік үшінде әр вақыт талаплар қояйды. Коллективді ЕДЖД мұйыт яратмақ ұсталығынен беріберлікте о милетіміз үчін яқшы бұрта селтемеліні яратты. Он прекрасно понимал, что крымские татары должны, безусловно, интегрироваться в общество.
И, наверное, самый правильный путь – это путь через науку, через знания, через интеллект. И ведь интеллект – это достояние всего народа. Фивзи Якубов адына университет оны яратхан инсаннын адыны ғурур леташай. Ве бүгінде бүгін Қырым-Татар халқынын тілі, тарихы ве мединиеті сақланылған ер сайла. Марина Соловьева, Салит Влеляев, Милет Ичун. Джимат Нахлиетынын эпосы чешетлерінде контактсыз Толевге кечув ярым адада келеджек сененің бірінче айларында башланажақ. Автобуслар, ветролейбусларда валидаторлар көрсетілмесі бойынша ішлер толу шекілді алып барыла. Бо айдан башлап, Қырым сәкенлеріне ел парасыны Толегенде индірім олмасы ечін ілявені қолынмаға тіклеф әтелер. Қалған тавсілатлар ақта Гузель Мамбетова тариф әте. Шымдыкы вақытта ел парасы төлеуінің автомат шекіліндеки системасы тест незамында чылыша. Елджылар оны бегені пек сік қоланалар. Бұйлы етіп, ярымаданың сәкенлері ве мусафырлері параларыны иқтисат әте білелер. Бұ айдан башлап, Қырым сәкенлері смартфонларында Мирпей ілявесі ярдымынен акция іле қолана білелер. Бұйлы алда ендірім 10 рублені тешкілеті джек. Ел парасыны істеген Русия банкның картасынен одемек мүмкін. Қырымларының чокусы енді бұйлы төлеуінің яқшы тарафларына қымет кестілер. Никакой мелочи в карманах. Вот. Приложил карту, все. Ну, то есть привязать карту можно к телефону, и с телефона даже карту не надо носить. Наклиет везерлігінді қайты тілерке валидаторлар ерлештірлеуі іле бағлы вазиет айры және зарет әтілі. Әр бір автобус ветролейбусының ұшы талил әтілі бе көзі тілі. Планируем обеспечить 100% охват системы валидации всех маршрутов городского и пригородного сообщения для того, чтобы можно было безболезненно запустить данную систему для удобства граждан не только платных, да, категорий, но и в том числе льготной. Джимат Нахлиетінде банк карталары ярдымынен ел парасы тілінілігі бұ ең тез ве оңайтылы ұсыл олмақтан қайры. Ең қафсыздыр. Коронавирус пандемиясы шарайтынде бұ да зияде актуал. Чаще безналичный расчет. Если за наличку там, допустим, 50 человек, то по безналичке 80. 90, а то и 100. Келеджек елның башына жа бұтын жүмхүриетті жымат нақлиетті валидаторларнен тәмін әтіліджек. Гузель Мамбетова, Азиз Немитулаев, Милет Ичун. 10 яны арабаның анақтарларыны Қырым Джумхури қаза тұбиеті ве әжелі тұби ярдым меркезіне тәсілім әттілер. Техника Русия Федерациясы кемиетінің әмірі бойынша сатын алынды. Буақта бұзым Левхамыз. Да бірхач дахаве мына не айет чоқ бекленілген арабалар, яны нақлиетінің анықтарларыны әжеле ярдым қызметінің қадимлеріне қаза тибиет ве әжеле тиби ярдым меркезінің мүдірі Сергей Алиференко ве Джумхуретінің сақлық сақла везірі Александр Остапенко берелер. Тоже регион непростой, там большой медицинский кластер создается, поэтому хотелось бы, чтобы скорая помощь там тоже выглядела достойно. Спасибо. Удачи. Донатмаға қымет кесмек вияны арабаларыны сынап бақмақ имкені бірінжеден сақлық сақлап везіріне берілді. То есть даже если ты захочешь выйти, ты ее не откроешь, потому что здесь будет минус, здесь будет плюс. И воздух будет только снаружи, вот там сверху посмотрите дополнительные. Б-класха и тарабалар тедавилев тедберлер кечерлеву, ташылуву ве хастаханеге етіп бармаздан эвел хасталарнын алыны мониторинг кэтмек үчін қолланмақ керек. Оларның ішінде керекли әр шей бар, хемде арабалар Джумхуретінің чешит регионларында чалышмақ үчін келіше. Да, есть соответствующие профильные приказы, эти машины оснащены полностью по тем требованиям, которые есть. Они оказывают экстренную неотложную помощь разным категориям, как взрослым, так и детям. Поэтому в соответствии с требованиями они оснащены по всем стандартам. Бір арабаның фиаты учтен 5-5 миллион рублены тошкелеті. Машиналар Қырымның чешит районларына йолланылажақ. Оларының екісі ерлі УАЗ машинасы базасында ярымаданың қиын етіп барылған ерлерінде хасталарға ярдым көстерілмесі үчін қолланылажақ. Машины комфортные, удобные, скоростные, оборудованные всем необходимым. Вот.
персонал, ну, очень доволен от автомобилей, ну, как бы выполняет свои задачи по городу, району, то есть межгород и южные районы мы приезжали на помощь. У момент бусине хрым егрмы еды араба эльды это. Елнан сону нажи региональ бюджет параларына дабыр хач араба сатын алмаға планлар бар. Кележек сене есе федераль программа бойынша яны автомобиллер бекленіле. Сафия Шукурова, Илья Кутузов, Дмитрий Низовой, Миллет Ичун. Ахмеджетте центральная сухағының сәкенлері яғмурлар мевсімінден қорқалар. Бөле вақыт олар қатнаған елдан кечменін чәресі олмай. Олар шер мемуриетіне елінің бұ қысмыны тамир әтмек режесінен дефалар жемұрадеттілер. Амы шымдалек ічбір нетиже йоқ. Бұ вазиетіні мұхбіріміз Гүзел Мәмбетова өгренді. Центральная соғағында кечкенде ақылына маниялар еллағы келе, ерле сакинлер эр күн чамурнен толу чукурлардан қатнамаға мечбурлар. Ездить невозможно. Постоянная грязь, и она единственная дублирующая дорога улицы Гурзувской. Гурзувская очень часто стоит в пробке. Единственный вариант успеть в садик или в школу – проехать здесь. Но здесь проехать, я даже не знаю, ну только можно на такой машине, на легковой тяжело. Копкан парчалар, ташлар ве асфальт уфағы бұйерден кечкен нақлиет васталары бойле қолайсызлықларға раст келе. Сергей Живила тариф еткеніне көре бұйел құрылғандан берле тамир етілгені йоқ. Бұ тахменен 30 елық мүдеттір. Здесь дороги почти нету, скажем так. Мне кажется, в лесу и то дороги лучше. Только машину сделал буквально неделя, вот и все, и опять надо делать ее. Смысла делать ее нету. Сакинлер ерле акимиетте ярдым сурайлар. Олар бұ ел қатнаф үчін яраға кетірілмесіні істейлер. Яқын вақытта тамир ішлері кечірілер деп үміт етелер. Это не признан ремонт. Это так, штопали, как дырки, штаны заштопали, да и все. Бұ есе әнді шерінің меркезіндекі крезера соқағы. Яқында мұнда қалдырымларыны тамир еттелер. Яңа асфальт әскінің үстінден сөпілді. Әскі қатының кесеклері таш ве чөплік тамираттан сон өйле да аяқ түбінде қалды. Бордюрның юксеклігі чешіт, ұрылған қопқан ерлері де бар. Разрабатывается ДПТ по нескольким микрорайонам. После разработки ДПТ, это детальный план территории, документы будут переданы в службу автомобильных дорог. Центральная соқағында елны 2022 сене тамир етмеге планлаштыралар. Крейзера соқағында қалдырымлар тамир етілуі меселесі есе шымдылық ачық қала. Гүзель Мәмбетова, Алим Сейдалиев, Миллет Ичун. Николаевка қасабасында яны бала бақчасы ве спортив мейдан құрылып бұты етайында бір қач автодан сон күчік спортшылар зиманеве мейданчықларда ойнаджақлар ве спортнен оғыраша білейджеклер. Ишлері насыл алы барылған ақтаны в бітті келіп қамыз. Николаевка қасабысындаки чок қатлы евлер арасында иш қайнай. Құрудшылар яны бала ве спортив мейданларыны деклейлер. Оларыны мұнда эркес чоқтан беклей. Галина Тиунова Николаевкада 40 елдан берли яшай. Олардан 20 ел Октябрьская революция адлы соқақта. Мұнда яшаған адамлар өсмірлер үчін спортив мейдан құрылмасы үчін чоқтан берли чапқаладылар. Детям заниматься негде было. Маленьким деткам у нас есть старая площадка, которую мы сделали в 2014 году. Со всех пансионатов забрали старые качельки, карусельки. Сделали площадку для маленьких деток. Когда там маленькие детки играют, подростков все выгоняют. Им просто негде было играть. Яқын ерде бұрхач, чоққатлы ев ерлеше. Оның үчін бұ малиде өсмірлер чоқ. Эн яқын ойын мейданлары баяғы ұзақ ерлеше. Оның үчін яны мейданға жаяв етті бармақ мүмкін. Оның құрылмасы үшін топырақны тап 4 елі велсе айырған әділер. Спортив мейдан шымды қоралана. Спортив дондатмалар ерлештіріле. Мұнда мини-футбол, волейбол ве баскетбол ойынларыны ойнамақ мүмкін олажақ. Бала мейданы екіге бүлінеджек. 7 яшқа же кенжелер ве 14 яшқа же балалар үшін. В данный момент проводятся работы по строительству комплексной спортивной площадки, комплексной детской площадки. Детская площадка у нас разделена на два типа, до 7 лет дети и до 14 лет. Шымды бұ ерді техниканың үш нұсқасы чалыша. Каток ве екі мини-юкледжі арабалар. Умумен мейданларда 10 құруджі чалыша. 6-сы спортив мейданда, 4-ті үсе бала мейданында. Ишлерді октябрдің соңында башладылар. Венді тезден екінлейджеклер. На двух объектах по спортивной площадке планируем до вторника следующего закрытия. А по детской в планах до 22 ноября.
Спортив мейдан құрылмасының фиаты 5 миллионға яқын. Бала мейданына 5 миллион 300 бин рубле масраф етілді. Екі бұнайгырым бір сене, бір гектар топырақта ерлешіжек. Сквер құрмаға ниет бар. Бұндан ғайры чоқ, квартиралы әвілердің әтрафылары ве азбарлары абаданлаштыра жақлар. Сабина Дениева, Илья Кутузов, Ирвин Эмиралиев, Милет үчін, Ахмезджит районы. Кашкавал пошарулеванды Авропадан қалыш мамақ фермаджи Татьяна Егорова огуне бойле мақсат койды. Бүгін хобби яваш-яваш зенаут олып қала. Ось эллерінен пошарылген кашкавал чешетлері есе «Вкусы Россия» адлы бутын Руси конкурсында іштырақ еті. Чешетлері чоқ технологиялар фарқылы, дады есе тікрарланмас. Ленуза Борсиитова бұ усталықның сырларына сұрап білмеге тарышты. Бұтмес түкінмес тарлалар үч бір шей кедер етмей, ферма қожалығынен оғрашмақ үчін келішкен ер. Моцарелла, бурата, качота, маздам. Бұйында арзу дегіл. Татьяна Егорова ой сашханесінде пышырген мақсулаттыр. 17 елі велсі тижаретнен бағылы қадим, шер қалабалығыны анда қалдырып, чоқтан берлі арс еткен яшайыш тарзыны башлады. Бузав, таңа, тавуқ, ғаз, папи бақып башлады. Сон озы үчін қашқавал япып бақты. К сыроделию я пришла, когда вот именно во время фермерских курсов, которые я проходила, я познакомилась с профессором. Он меня свел с московскими сыроварами, и вот оттуда пошло. Екі ел ішінде хобби севім леушке чевральді ассортиментді артты. Шымды достларына, ветанышларына қашқавал еткізе. Ең әвелі аяпқан мақсулатының кейфетіне диққат әте. Қашқавалдан ғайры иримчек ве қаймақ япа. Они имеют очень много энергии, но мало калорийные. То есть даже самые мотицы, которые постоянно на диетах сидят, они могут спокойно кушать и наслаждаться вкусом. Кашкавал пшырлювы пек ағыр, жанлы джериандыр. Сут майалана, сут экшетіжі бактериялар озешыны башлай. Сонгра фермент қошыла. Ондан сон сут қойура. Бұны сон чешіт-чешіт кеселер, хамыр кебі басалар. Кашкавалның дадына шартлар, пшырлю вақыты ве оның бақылуы тесір етен. Бұ технологияларыны озы огренген Татьяна ирішкен ноқтасында тоқтамай. Кой мұйты оңа илхам бере, бұ ерде ақиқи омур кечересін, дей бізім қараманымыз. Этим бычкам только по 4 месяца, они еще маленькие. Қырым сұтының лезетлі олмасы айванлар оқшавына, мераметлі бақуға ве тоқ ашатылғанына бағылы. Ферма бұйық олмаса біле, мұнда 12 сығыр бақыла. Ербіріне Татьяна айры жа янаша. Олар ер шейіні аңлайлар ве дуялар. Красавчик мой, да, маленький красавчик, ребенок. Татьяна Егорова «Вкусы России» адлы конкурста іштырак етмеге істек білдірді. Ғалебе Қазанмаға үміті бар. Койды яшап, севімлі үшінен оғырашқан фермаджы шақси бұйық қашқавал пұшырылген ерақта арс әте. Анда очи шыдға елеріні амелге кечеріп олур. Ленуза Бұрсейтова, Алим Сейдалиев, Миллет үчін, Ахметшіт районы. Яш Вефаль Қырымда бірінже кере Таврический бриз адлы тасил форумы кечті. Юбилей еллі әвелкісіне ошамады. Эпісі тедбірлер онлайн форматта кечті. 14 яштан 18 яшқаджы істедатлы балалар үчін мираклы назари ве амели программа азырладылар. Бұтын ярмададан 300 іштіракчы 4 мейданға бүлінділер. Тешкілетчілар қойылған мақсатларға ерішіп олдылар. Бұ медиа иджади фаалиет ве гонулилер сааларына чоқша яшларыны джелп Мек вештракчилернің лидерлік чезгілеріні арттыртмақтар. Дистанцион формат қонышмақ үчін яны имкенлар доғырды, вештракчилернің сайысына, оларның географиясына арттырды. Многие ребята, которые когда-то были на первом форуме «Таврический бриз», сейчас уже являются организаторами форума. Многим это дает толчок и в будущем, и в выборе профессии, и в том числе в выборе то, чем они хотят заниматься. Бүгінге бойпысы хабарлер Милет телеканалындан айрылманы Светамам Шынды Фезия Кубовның хатырасына бағышланған весіқалы фильмінің сейір етіңіз. Қайырлақ шынлар!